Вести с Дагестана. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Хабиб Нурмагомедов пан жолугус болып өттү. Белгилүү россиянчы, дүйнөгө аты жайылган күрөшчү Хабиб Нурмагомедов өзүнүн Дагыстан жерине кайтып келди. Махашкала каласынын аэропортунда аны жүздөгөн эми жүздөгөн адамдар жылы кепти жолуктулар. Ондан соң ал Жорук окуна, Анжы арена майданына өзүн сакталып турган адамдар менен жолугушпага барды. Онда миңлаган эми миңлаган фанатлар аны үкөн карс кагуулары менен жолуктулар. Соң ал мыңлаган адамдар арасында өзүнүң кыйын алды чемпион болганы, кайдай азырлык көргөнү, чемпионат кайтып өткөнү, кимдер менен байланыс тутканы, соң аңсыздан төбөлөс болганы, эми башкалай заттар акында жыйылганларга жасырмай айтты. Айтадылар, 15 мыңдан артык адам Каспий комплексинде болган деп. Хабиб Нурмагомедов өзүнүн сөзүндө булай деп айтып озган. Сау болуңуз, сиз дагыстанчылар. Мені не ерді де сақылайсыз, қошылайсыз, егі кепті елуғасыз, сыйлық етесіз. Мен өзімді, не ерді болсам да, өзімді көрсетпеге сүйемін. Лас-Вегаста да сондай болды. Мен сізің сенімді ақладым, ем оға сүйініп тұраман. Міні мені сіз әлі көріп тұрасыз. Сау болыңыз, сөйтіп мені елі кепті елуғып тұрғаныңызға. Буйнакстың гимназиясына ремонт етілінеді. Өзінің туған өскен қаласы Буйнакстегі қала гимназиядың меканына өзінің есабынан белгілі болмаған меценат ремонт істерін жүргізбек деп тоқтасқан. Оның аты ем тұқымы Даниэл Алиевті белгілі. Қалған яғы ашқландырылмайды екен. Алиевтің қаржынан болып гимназия меканының материал-техникалық жарықландыру ремонты меканың азбары игі көрік алаяқ. Подвал меканы қаралаяқ. Ол өзі Буйнакст қаласында көптен бері яшайды. Қала басы Исламалдин Нургудаев айтқанлай, Алиев аз қарыш салмаған. Ол қаладың тарихлік естелігін сақламаға сүйеді. Инвестицияды өстіру бойынша ол құлықты әлі де етейек. Оның ақында бізге өзінің білдіруін еткен. Қалашылар меценат Алиевтің бастауын қошлайдылар. Дагыстан жеринде республика тарихинде эңди үйкөн болган согуштук үйрөнүү өткөрүлгөн, эми онда 7000 адам, эми 2500 техника катнашкан болуп көрүнөдү. Олар Ростов, эми Волгоград областтарынан келген аскерчилери болдулар. Онун акында алды согуштук округунун баспасөз службасы өзүнүн билдирүүн эткен. Аскерчилер менен бирге согуштук үйрөнүүдө согуштук көлүк авиация самолётлары да болганлар. Соғысық үйренуі республика еріндегі ұзақтағы майданында өткен, ем онда қалай әскершілер, солай оқ авиацияда өзінің ұсталығын, техникады құланы білуін бәрі яғынан да екі кепте көрсет көрінлі. Дагыстан правительствосының бұйрығы ман 5000 орынға қарайтаған спорт залы, ем 110 орынлы 12 шарлақлы қонақ үйі, мүлкін взнос исапта коммерциялық болмаған фондына берген болған. Дагыстанның арбитраж суды бұ бұйрық дұрыс туыл деп санаған. Договорлар заманында қайбір закон болдыруды бұзуы еберілген. Демек, бұ құрылыстар қозғалысы болмаған объектлер санына кірмегені. Соң, меканды беруде Дагыстан бойынша манаторияға қарсы службасының федералық управлениесіне разыласу болмаған. Сонымен суд құрылысы бітпеген объектілерді өкіметтік байлығына қайтармаға борышландыру еткен. Прокуратура болса,
закон болдырды тутпага талап салган болуп көрүнөдү. Биздин республикабыздын магистраль электроёрук ЕСнин ФСКсы көздүк кыс вакытында кулук этүүгө азырлык көрөдүлөр. Онун акында компаниянын баспа службасы өзүнүн билдирүүн эткен. 2018 жыл регионга ремонт программасын финансирование этүүгө 130 миллион монет акчасы түшкөн болуп көрүнөдү. Электрогиберу линиялары сенимдүү кепти кулук этсин үчүн алыгы заманга 40 гектар электроберу линиясынын трассасы тазаланган. 330 тирөө фундаментине ремонт иштери жүрүтүлгөн. 4000 артык изоляторлор ауыстырылган. Катебале боло калса деп, материалдар, эмалатлар 100% комплектация этилген. Жерлик власт органлары МЧС менен кошулуп аракет этүүнүн жоругу ару кепти уюлганга болуп көрүнөдү. Мунда солай ок команда штаб окуулары да өткөрүлгөн. 6 подстанция баары кулук уюлу өтсүн деп өзүнүн тергөөн салып турады. Биздин Дагыстан жеринде журналисттердин билдирүү ыйылуу өткөрүлмөгө каралат экен. Россиянын журналисттер союзунун булагы билдиргенлейин 17 октябрь күн Сочиде «Саулай Россия 2018» деп аталган журналисттер ыйылуу өз ишин бүтүрөдү. Онун басында Россиянын журналисттер союзунун председатели Владимир Соловьев болуп, элибиздин белгилүү журналисттери биздин республикага келмеге марат этедилер. Эми республиканын журналисттери менен бирнеше жолугуштарын өткөрүйөклөр. Соң Соловьев Дагыстан Республикасынын басы Васильев менен жолугуш өткөрмөгө амалы бар. Биз соңку кабарларды бердик.